Мына ақш тұрғындарының мүлкі толықтай дерлік қирап қалған, оның жарты мүлкі аман қалып жолы болған, ол ғимараттың ішінде жан бағыпты. Бұл Американың Луизиан штаты Идах құйынынан келген зардаптан көз ашпауда. Аталмыш дауылды ақштың Мексика шығанағына орнаған ең қуатты дауылдың бірі деп мойындапты. 71 жастағы Теофилюс ешбір мүлкінің аман қалмағанын айтады. Мен осында дүниеге келдім. Мен ең қуатты дауылды бастан кешіп отырмын. Үй бөлініп жатыр. Оны алып кетті. Үйдің ішінде бірде бір аман қалған қабырға қалмады. Теофилюс дауыл кезінде қонақ бөлмесінде отырған айтады. Сол кезде желдің шатырды қалай ұшырғанын, қабырғаның қалай дірілдегенін көрген. Маған көмек керек. Егер көмектесе алсаңыздар, өтініш. Көмек қолын созыңыздар. Менің баратын жерім жоқ. Барлығынан айырылдым. Қолда бардың барлығын жоғалттым. Ида дауылы ақштың тарихындағы ең қуатты Катрина дауылынан кейін 16 жылдан соң орнап отыр. Осы жолы абырой болғанда жаппай адам шығын болдырмады. Тек ресми түрде екі өлім тіркелді. Алайда Луизиана штатының губернаторы марқұмдардың саны бұдан да көп болуы мүмкін екендігін айтады. Жаңа Орлеан қасында орналасқан су басқан қалаларда құтқару операциялары жалғасып жатыр. Көп ағаш құлап, барлық жерде қоқыс шашылған. Қазіргі таңда штатта миллионға жуық үй электр жарығынсыз отыр. Су мен кәріз жүйесі де іске қосылған жоқ. Электр желілерінің операторы дауылдан зардап шеккен өңірлерде жарық 2-3 аптаға дейін қосылмайтын кесіп айтты. Камберада 11 жасар Хемеш есімді ұл өсіп келеді. Ол 11 жасында балаларың үшін барын жасайсың. Сол себепті мен күнде таңертең ерте тұрамын. Жас ұшқыштың ата-анасы баласының қазіргі қызығушылығы оның кәсібіне айналады деп үміттенеді. Мен 18 жасқа толғанда немесе одан да көп болса, мен әуе шарларына ұшуға лицензия алуға тырысамын. Мадагаскар тұрғындары аштықтың кесірінен шегіртке мен жапырақтарды жеуге мәжбір. Аралдың оңтүстігінде азық-түлік жетіспейді. Себебі піскен өнімнің жартысының көзі жойылған. Үнді мұхитында орналасқан ел екі бірдей апатты бастан кешуде. Ол құрғақшылық пен зиянкестердің кесірі. Біріккен ұлттар ұйымы оңтүстік ауданның 100 мың тұрғынына шұғыл көмек көрсету керек деп дабыл қағады. Бізде және біздің әріптестер Гранд Суд аймағындағы жағдайға алаңдап отырмыз. 40 жылда болмаған құрғақшылықтың кесірінен піскен өнімнің 60% жойылды. Біріккен ұлттар ұйымына құрғақшылық жоспарланған уақыттан көп болғанын айтады. Нәтижесінде Мадагаскарға деп жиналған қаражат жетпей қалған. Біріккен ұлттар ұйымы жыл соңына дейін гуманитарлық миссиясын бастау үшін 75 миллион доллардай қаражатты жинамақшы. Мадагаскар әлемдегі ең үлкен 4-ші аралда орналасқан мемлекет. Бұл әлемдегі ең бір арал болатын үлкен мемлекет болып отыр. Аталмыш елде 24 миллион халық бар. Күлкілі және ерекше, бұл ерекше велосипедтер өнер туындылары дерсіз көрме. Акалисиция немесе арт велик деп аталады. Санкт-Петербургтегі ойыншықтар мұражайында өтіп жатыр. Велосипедтер туралы әңгіме басталған кезде адамдар бірден күлімсіре жөнеледі. Яғни олар үшін бұл танымал, қымбат және қызықты естелік. Мұнда қысқа велосипед, мүгедектер велосипеді мен қанатты велосипедтер бар. Бұл алып сары періште деп аталады. Оны Петр мен Павел соборының сымына періште рухтандыратын Санкт-Петербург инженер жасапты. Ангел, конечно. Періште Санкт-Петербургтың символ деп айтуға болады. Ал сіз велосипедпен жүргенде әдеттегідей, сіз жолда жүресіз. Сіз сарыс періштеге ауысқан кезде, сіз жерге жер үстінен ұшасыз. Бұл сезім мүлдем басқа. Это вот ощущения совершенно другие.
Көрме үшін негізінен көркем дизайны бар велосипедтер таңдалған. Бірақ мұнда қызықты инженерлік шешімдері бар экспонаттарды кездестіруге болады. Мысалы, бұл әдеттегі педальсіз велосипед. Как вы видите, у него нет... Көріп отырғандарыңыздай, бұл стандартты велосипедке ұқсамайды, мұның педальдары жоқ. Бұның тұтқаларын бұрау керексіз. Велосипедтің өзінде көріп отырғандарыңыздай маймыл бейнеленген. Шынында да қозғалыс кезінде сіз қолдарыңызбен өте маңызды қозғалыстар жасауыңыз керек. QR-код арқылы барлық экспонат туралы көбірек білуге болады, сондай-ақ олардың үшті суреттерін смартфонда сақтап алуға болады. Бізде жүктеуге болатын QR-код бар. Penny Farthing пайда болды. Бұл велосипед, оның бір дөңгелегі үлкен, екіншісі кішкентай. Бұл кескінді кез келген өлшемге дейін үлкейтуге және онымен суретке түсіруге болады. Қандай велосипедке отыруға болатынды айтылған. Егер сіз үшті модельмен суретке түссеңіз, ол фотода қалады. Экспозиция қыркүйек айының ортасына дейін ашық болмақ. Европа елдерінде демалысты өткізгісі келетін ақш тұрғындары енді сапарға шықпастан бұрын біраз ойланатын болады. Еуропалық одақ Америка құрама штаттарын саяхатқа қауіпсіз елдер тізімінен алып тастады. Мұның себебі ковидтің жаңа толқыны. Ауыр жағдайларды қоса алғанда ауруға шалдыққан американдықтар саны көбейіп келеді. Ережелерді қатайту дегеніміз ақш туристері сынақтар жасап карантинде отыруға мәжбүр болады. Қауіпсіз емес елдердің тізімін блоктың барлық мүшелері бекітеді. Алайда әр мемлекет жеке-жеке өз түзетулерін жасай алады. Сонымен ақш тізімінен шығарылғанға дейін Германия мен Бельгия елді қызыл аймаққа қосқан еді. Франция мен Нидерланды керісінше ақшты қауіпсіз бағыт деп санады. Естеріңізге сала кетейік, жаздың басында Еуропалық одақ американдық саяхатшылар үшін ашылған кезде ақштағы жағдайлардың орташа саны миллион адамға 40 жағдайды құрады. Қазір бұл көрсеткіш миллионға 450 жағдайға дейін өсті. Сонымен бірге Еуроодақ үндеулеріне қарамастан ақш әлі де еуропалықтарға елге тестсіз және карантинсіз еркін кіруге мүмкін бермейді. Америка құрама штаттарынан басқа Еуропа, Израиль, Косово, Ливан, Черногория және Солтүстік Македонияны қауіпсіз елдер тізімінен шығарды. Қазір жасыл тізімге Канада, Жапония, Жаңа Зеландияны қосқанда 17 ел кіреді. Блок әлі күнге дейін вакцинацияланған туристердің көпшілігін қабылдауда. Осыған қарамастан келу еліне байланысты тесттер мен карантин әлі де қолданылуы мүмкін. Қызыл шашты және көңілді Нидерландтың оңтүстігіндегі Тилбургте жүздеген қызыл бұрымды адамдар жиналды. Мұнда үш күндік қызыл күндер фестивалі өтеді. Қатысушылар Ұлыбритания, Германия, Венгрия, ақш және басқа елдерден келген. Фестиваль күндері жүздеген қызыл шашты адамдар жиналады және бұл ерекше сезім. Мысалы, бізге қызыл шашты мысырлық әйел келді. Оның айтуынша, ол өз қаласында мұндай түсті шашы бар жалғыз адам. Міне, ол өзінің халықаралық отбасымен кездесті. Өткен жылы пандемияға байланысты фестиваль тоқтатылған болатын. Қазір қатысушылар әдеттегіден аз, іс-шаралар да аз, бірақ ойын-сауық әлі де жеткілікті. Мысалы, шашыңыздың түс атауын кесте арқылы білуге болады. Онда қызыл түстің 50 реңктері ұсынылған. Біз әңгімелесуге қуаныштымыз. Мұнда сіз көптеген адамдарды кездестіресіз. Бұл ерекше нәрсе. Қызыл күндер фестивалі Нидерландыда 2005 жылдан бері өткізіліп келеді. Әдетте оған әртүрлі елдерден 5000-ға дейін адам келеді. Мұндай көрініс әдетте сирек кездеседі, бірақ мексикалық Гвадалахарадағы хайуанаттар бағының қонақтары енді теңіз сиырлары деп аталатын осы шөп қоректі жануарға таңдана алады. Олар мөлдір қабырғалары бар бассейнге қоныстанды. Ламантиндер Кентана Ро штатынан әкелінген. Бұл еркек Лоренсилла және ұрғашы Клау. Олар шамамен 6 жаста. Олар тұтқында дүниеге келді. Біз ламантиндер үшін жылы су дайындадық, сондықтан олар әдеттегі жағдайда өмір сүруде. Табиғатта ламантиннің бірнеше түрі бар. Американдық түріне қазіргі таңда жойылып кету қаупі төнуде. Хайуанаттар бағының жаңа үй жануарлары өсіру бағдарламасына қатысады. Ламантинге әсіресе Мексикадағы түрге үлкен қауіп төніп тұр. Бұл адам факторына байланысты, қоршаған ортаның ластануы және жойылуы да әсер етуде. Біз бұл түрмен 20 жылдан бері жұмыс істеп келеміз және оны сақтауға өте мүдделіміз.
Ламантин Таясуда өмір сүреді. Олар орталық, оңтүстік және солтүстік Американың жағалау аймақтарында және экваторлық Африка өзендерінде кездеседі. Бұл жақты ағашты суретке түсіру азаматтық парыз саналады, бірақ кез келген ағашты емес, тек табибуяны. Бразилияда оны ипе деп те атайды. Ол жылдың ең суық мезгілінде 6 күн бойы гүлдейді. Әдемі гүлдерді мүмкіндігінше көп адам көру үшін ондаған еріктілер тобы әлеуметтік желілерде науқан бастады. Рио-де-Жанейро аудандарының бірінің тұрғындары да науқан жүргізудің ерекше әдісін ойлап тапты. Олар табибуя отырғызды. Өйткені жақында құрылысқа байланысты мыңдаған ағаштар кесілген болатын. Мен табиғатты қорғаушымын және әр қашан ағаш отырғызу жұмыстарына араласамын. Сондай ақ қала билігінен көбірек ағаш отырғызуды талап етемін. Өкінішке орай қала тұрғындары жас ағаштарға тиісті күтім жасамайды. Белсенділер бұл ағаштарды қаланың ең ыстық аудандарында, әсіресе солтүстігінде отырғызуға тырысуда. Олар сонымен қатар фотосуреттерді әлеуметтік желілерде бөліседі. Біз оны әлеуметтік желілерде жариялаған кезде бұл сәттілік болды, жазылушыларымызға ұнады. Олар суреттермен бөлісті. Енді біздің қалалық картада ИП ағаштары бар, 100 нүкте бар. ИП-нің кем дегенде 14 түрі өседі. Олардың көпшілігін Рио ботаникалық бағында көруге болады. Ол сонымен қатар өсімдіктердің жойылып кету қаупі төнген түрлерін сақтайтын ғылыми зерттеу институты болып табылады. Жақында ИП ағаштары жойылып кету қаупі төнген түрлер тізімінен шығарылса да, Амазонка ормандарында әлі де кеңінен кесіліп жатыр. Рионың кейбір бөліктерінде сары гүлдер бар, ИП сорттары гүлдей бастайды. Гүлденудің шыңы қыркүйектің ортасында болады. Жылдың аяғында сирек кездесетін сорттар гүлдейді. Мысалы, олар ақ табибуя деп аталады.